Осыдан екі жыл бұрын облыстық перинаталдық орталықта неонаталды хирургия бөлімшесі іске қосылды. Мұнда хирургиялық патологиясы бар жаңа туған нәрестелерге шұғыл медициналық қызмет көрсетіледі. Айта кеткен жөн, орталық шақалақтарға күрделі әрі алуан түрлі ота жасаудан еліміз бойынша көш басында тұр. 2022 жылдан бастап шала туған нәрестелерді хирургиялық жолмен емдеу практикаға енгізілді. Ал 2023 жылдан бастап облыстық перинаталдық орталықта туа бітті дерті бар нәрестелерге күрделі оталар жасала бастады. Если антенатально во время УЗИ... Жүкті кезінде ақжатырдағы бала жағдайын білуге болады. Ультрадауыстық зерттеу жасалады, ұрықтың дамуы туралы білеміз. Егер дерті анықталса, біз сәби өмірге келген соң жасалатын оталардың жолын қарастырамыз. Кегезде аудан ауылдағы келіншектер алдын ала тексерілмей қиын жағдайға тап болып жатады. Сондықтан жүктілікті жоспарлау аса маңызды. Қазіргі кезде аудан орталықтарында арнайы көлік бригадасы бар. Егер туа бітті дерті бар бала өмірге келсе, орталыққа қауіпсіз жеткізеді. Айта кетек, перинаталдық орталықта 10 жылға жоқ уақыттан бері жаңа туған нәрестелерді тасымалдайтын консультациялық көлік бригадасы жұмыс істейді. Оның қызметкерлері балаларға көмектесудің барлық әдісін жетік меңгерген. Ал көлік іші қажетті құрал жабдықтармен толық жабдықталған. Осыдан бір ай бұрын салмағы 1 келі 300 грамм болатын шақалаққа ота жасалды. Баланың өңеші дұрыс жетілмеген, сондықтан арнайы операция арқылы бәрін қалпына келтірдік. Қазір даму қалыпты, қоректене алады. Денсаулығы жақсы. Өткен жылы орталықта барлығы 53 операция жасалған, оның 13-ші офтальмологиялық, ал 40-ы туа біткен ақау бар балалар. Эльмира Көшекбаева, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.